Қызылордада оқушы санының өсуіне байланысты кей мектептерде орын тапшы. Оны шешудің тиімді жолы ретінде қосымша ғимараттар салынып жатыр. Нәтижесінде үш ауысымға көшу қаупі бірте-бірте сейілуде. Абай атындағы үш тілде білім беретін дарынды балаларға арналған мектеп 1200 оқушыға лайықталған. Алайда бала санының көптігіне байланысты 4000-ға жоқ шәкіртті оқытуға тура келген. Сондықтан мәселені шешудің тиімді жолы ретінде қосымша ғимарат салынды. Бүгінде бастауыш сынып оқушылары заман талабына сай жабдықталған сыныптарда білім алуда. Оған ата-аналар да дән риза. Мен ата-анамын, екі балам осы бастауыш мектебінде оқиды. Қуаныштымыз осындай жаңа ғимараттың ашылғанына. Бұның ішінде барлық керектілердің барлығы жабдықталған, жарық, әрі кең. Аталмыш білім ордасында жылда бірінші сыныптарға арнап 15 класс ашылады. Сондықтан мұндай нысанның салынуы көптеген мәселенің оң шешілуіне сеп болды, дейді мұғалімдер. Бұл жерде 1185 оқушы оқып жатыр осы қазіргі таңда, және де бұл жерде 80 мұғалімде сабақ береді. Және бұл ғимараттың артықшылығы қазіргі заманғы барлық технологиямен қамтылған мультимедиа кабинеттер, робототехника кабинеті, шахмат кабинеті, басқа да кабинеттермен қамтылған. Қалалық білім бөліміндегілер қосымша ғимарат салудың тиімділігі көп, дейді. Мәселен, инфрақұрылым жүйелерін тарту мен өзге де қажеттіліктерін қамтуда қаржы үнемдеуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар балалар өздері үйренген ғимараттан алысқа ұзап кетпейді. Биылғы оқу жылында қалада облыстық бюджет есебінен 550 және 375 орындық 4 мектеп жанынан қосымша ғимарат пайдалануға берілген. Осы 4 ғимарат арқылы біз осы мектептердің үш ауысымдық оқу режимінде оқуын сейілтіп, қазіргі таңда балалар сол екі ауысымда сыныптарда, яғни жаңа ғимаратта оқып жатыр. Мемлекет басшысы орта білімнің сапасы табысты ұлт болудың тағы бір маңызды шарты деген болатын. Сондықтан да мектеп салу үкімет пен әкімдіктер үшін басты міндет болу керектігін баса айтқан. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.